Соғыс барысында генерал Власовпен кездестіңіз бе? Я харби заманында, соңларында сабық қызыл генерал Власов алманларыға әсір түшкен елінде кейін Екіншінің өзі соғыс кезінде қызыл генерал Власов алмандардың қолына түскеннен кейін бөлінбес ажырамас Россия ұйымы комитетін құрды. Және бұл комитеттің армиясын ұйымдастырды. Ол біздің өз комитетімізді құрып, ордамызды ұйымдастырып, халықтарды бөлген уақытымыз еді. Ордамызды тәшкіл етіп, халықтарды бөлген уақытымыз. Алмандар ең ауыр вазиетте қалды бұл уақытта. Алмандар ең ақыр кезде Власов іске қоспақшы болды. Бөлінмес, пашаланмас Русия басқа жұмхуриетлерге коммунизмі бітіріп, ескі кәбі бүйік Русияны бұл асты қалды. Власов бөлінбес ажырамас Россия арқылы коммунизм идеясын тоқтатып, өзге республикалардың ұлы Россия қоластында қалуын талап етті. Біздер және Кавказ халықтары, грузин, Әзербайжан, татар, Еділ Орал, Қырым, Украин, қазақтар бірлестік. Сияси жақпа құрдық ке Власовның тарапының біз рәт етіміз. Біз саяси жағынан да, майдан тарапынан да Власовтың талаптарын қабылдамаймыз дедік. Бұл гестапосының ярдамы арқалы Власов Алмания гестапосы арқылы біздің барлық легиондарымызды, барша ұйым комитеттерімізді өз мекемесінің қоластына алмақшы болды. Бұл уақытта біз бұл құрдығымыз жабханың қарары білен гестапоның сол уақытта майдан жарлығы мен гестапо талабына сәйкес Гүрзіндер басшысы Кедия мені Власов тарапына барып, онымен сөйлесуді міндеттеді. Біз екеуміз Власов отырған сарайға баруға мәжбүр болдық. Біз екеуміз мәжбүр болдық Власовтың тұрған сарайға барышқа. Бардығымыз заман залда орыслар менен толып кеткен вакилдер өлді. Барсақ зал тола орыс өкілдері отыра келді. Власов маған қолын ұсынды. Мен оның қолын алмадым, қол бермедім. Сол арада Кедия оған, біз сізбен сөйлесуге келген жоқпыз. Біздің пікіріміз, сізбенен біз іс жасай алмаймыз. Сіздің комитетіңізді қабылдамаймыз деді. Осыдан кейін кідірместен қайта шығып кеттік. Ертесіне Түркістан әскерлерін көріп жолға шығып бара жатқанымда, маған қастандық жасалды. Мұндай қастандық бұрында 3-4 мәрте жасалғанды. Бұл жолғысы Власов пен гестапо тарапынан әзірленгені мәлім еді. Бірнеше ай ауруханада жаттым. Бүтін түркістанлар, бүтін әскерлер қолдарындағы сұрағыны көтеріп, біз сіздің жақында тұрмаймыз. Әгер бізді Русияға тәсілім етсеңіз. Сол уақытта бүкіл түркістандықтар, бүкіл әскерлер бізді орыстарға берсеңіздер, сіздердің майдандарыңызда тұрмаймыз деп қолдарына қаруларын алып шықты. Алмандар райынан қайтуға мәжбүр болды. Гестапо да райынан қайтты. Власов 2-3 мың ғана адам көлемінде әскер жинай алды. Бізде түркістандықының өзі 250-280 мың еді. Власов кейін соғыс бітетін кезде Америка тарапына қашты. Американдықтар оны қайта тапсырды, Мәскеуде асты. Түркістанлыларға, біз таманнан түркістанлыларының яшыларға берген рухшын да күчлі болды ки, түркістандық жастарға біз тарапынан берілген рухани күштің әсері сондай. Казармаларда, лагерлерде олардың өз қандары мен қабырғаға жазған әке, бізді мәжбүрлі түрде орыстарға тапсырмақшы деген жазуларын оқыдым. Бізді мәжбүрлі тапсырмақтылар жүрске. Яна бір қысымы, зобитларымыз дау қауда, ятқан вақтларды қойыға барак.
Дахау қаласында біздің 20-30 офицер орыстарға барғанша өлгеніміз жақсы деп өз жатқан барақтарына от қойып, өздерін өздері өлтірді. Демек, Түркістанның жастарында осындай рух, күш бар екен, келешекте де болуы мүмкін екен, ендеше біз Түркістанның азат болатынына да сенеміз. Түркістан легионын құру идеясы қайдан шықты? Әсір бұл ішкенден кейін кемплерді, лагерлерді, түткін. Түркістандықтар әуелді тұтқын болған соң қамауда, лагерлерде, қолға түскен жерлерінде, далада, ашық алаңдарда жатты. Аш, жалаң аш. Жаңбыр жауса жерді кеулеп, соның астына кіріп жатар еді. Босаңдау жерлерде топырақ көм, өліп кететіндер де болатын. Жейтін ауқаттары жоқ. Сол уақытта мен Европада жалғыз едім. Түркістан тарихын білетін бір қатар алман ғалымдары, саясат кісілері маған жәрдем берді. Олар менің ортаға қойған мәселелерімді талдап, талқылай отырып, Түркістан халқының кім екендігін аңдады. Түркістан халқы кім екендігін аңдады. Sonra Türkistanlilerinin 6 haftadan sonra, 2 aydan sonra, ağır vaziyette kayıtkenden sonra, men bularını... 2 aydan keyin, Türkistanlıktar için ağır jağdayatlardın beti kayta bastağın son, men olarda egincilik, jene öner kasıp sallarına jumısqa orınlaştıru jağın tamdastıra bastadın. Kimse kabul etmiyor. Bularını biz yine Бірақ олар тым арып ашып, денсаулықтары нашарлап кеткендіктен менің бұл бағыттағы ұсыныстарым қабылданбады. Әйтсе де біз олардың тынығып, дем алып алуына жағдай жасадық. Кейін менің Түркістан азаттық үшін қызмет етуге дайын жастар бар ма деген сауалыма, олар өз еркімен әзір екендіктерін білдіріп, тізімге жазыла бастады. Бұдан бұрын Украинада тұтқын болып қолға түскен түркістандықтар алмандар қызметіне алынған екен. Мен оны кейін білдім. Ол хабар маған кейін жетті. Түркістан милли легионының өз істеклері білді. Алмания тарапы Түркістан ұлттық легионын оның өз еркіндігін, өз тәуелсіздігін сақтай отырып қабылдады. Алып келген бір шайырыны Бірде өзім комитет аясына алып келген қазақ ақыны жарамас істері мәшһүр болғаннан кейін әскерлікке шақырғанымда ол Алманияның жоғары командасы алдына барып менің үстімнен шағым жасады. Бұл орайда олар түркістандықтар бірлігі күшті, жүректі, рухты әскер деп оған тойтарыс жасады. Бізге солай баға берді. Демек, біздің ұлттық орда, біз орда дейміз, ұлттық легион, рухани бастаулары сақталған, тәуелсіздік жолындағы нағыз күрескерлер болып табылады. Соғыстан кейін сол тәуелсіздік жолындағы күрескерлер тағдыры не болды? Соғыс кезі түркістандықтар өте мөде ауыр халде қалған кезде мен жағдайды баяндап жәрдем көрсетуші елдерге өтініш жасадым. Өтініш әр тарапқа жолданды. Қызыл айға жаздым. Ешбір тараптан көмек келмеді. Ақыр соңында Швейцариядағы елшілік арқылы Мәскеуге жаздым. Бұларға қызыл әскер болғандарға аз қауқаттан жәрдем берілсін деп. Ол жақтан бұлар біздің кісілер емес, тұтқынға түскендер біздік емес деп
жауап келді. Шу қалда қалдығымыз вақытта Түркістанның мұстақилдығы. Сол уақытта түркістандықтар тәуелсіздігі қабылданғаннан кейін соғыстың орта кезінде үлкен мемлекеттердің Ялтада болған мәжілісі Совет одағынан келген халықтардың баршасы өздеріне қайтарып берілсін деген шешім шығарды. Совет ittifoqidan келген халықтарының баршасының олаларын қайтарып берсін деген. Шынға бинаан соған байланысты соғыс біткеннен кейін барлық түркістандықтарды 200 мың, 300 мың, 500 мың түркістандықты Италиядағы, Франциядағы, Бельгиядағы, барлық жақтағы түркістандықтарды отбастарымен, бала шағаларымен бірге тапсырды. Тапсырылғандардан хабар болмай, қай жерде қалғандары беймәлім еді. Қайда қалғандары мәлім болмады. Фақат бұдан бірқаш жыл ілгері Қазақстанда болған. Бірақ Қазақстанда бұдан біраз бұрын түркістандықтармен лагерьде бірге болған алман профессоры Пауэл олардың маған сәлемін жеткізді. Бұларда сондай рух бар, түркістандықтарды езу мүмкін емес деді. Салам келтірді, сауға келді. Деді ки, оларда шындай рух бар ки, бұларды езіш мүмкін емес деді. Профессор Пауэл. Hazır Almanya'da, Avrupa'da kalan Türkistanlarını cemini hesap edilseyiz, bu şevakta kosa... Hazır Almanya'da, Avrupa'da kalan Türkistanlıların bağırlığın kosa esip degende, mınga jetpey. Onlar kezinde kaşıp kalgandar. Bunda Almanya'da болғандар, комитеттің мүшелері, комитетте бірге жұмыс істеген, қызметтес болған кісілер қазір де бар. Менің көмекшім болған бір қырғыз кісі бар. Олардың бәрі бүгінде өз тірлігі өзінде ғұмыр кешеді. Тым тырыс. Маған келген бір хатта әке, қанатымыз қысқа деп қана жазылған. Мәккеге келген хаждар басшысы жіберілген мәктубта ата қанатымыз қысқа деп қана білдірді. Бұл қадар бұл хатты.